Қайырлы күн, құрметті студенттер. Бүгін біз сіздермен зәр шығару жүйесі, нефрология саласын талқылаймыз. Өздеріңізге таныс, біздің бүгінгі талқылайтын жаңа сабағымыз бұл адам ағзасындағы, жаңа сабағымыздың тақырыбы адам ағзасындағы ең маңызды ағзалардың бірі. Зәр шығару жүйесі, сіздер білесіздер, адам ағзасындағы зат алмасу үдерісін, зәрдің түзілуі, оның сыртқа шығарылу үдерісін реттейтін ең басты ағзалардың бірі деп айтуымызға болады. Енді қазіргі таңда сіздер болашақ маман ретінде, дәрігер ретінде науқастармен жұмыс жасау барысында зәр шығару жүйесінің құрылысын, оның атауын және науқас алдыңызға келген науқастарға оның қызмет ету барысын түсіндіруіңіз қажет. Ал енді бүгінгі біздің сабағымызда кәсіби қазақ тілі пәнінде біздің мақсатымыз науқастарға өз деңгейінде түсіндіре білу, науқастың тілінде түсіндіре білу. Қазір сіздердің алдарыңызда слайд ашылды. Слайдқа назар аударыңыздар. Бұл жерде зәр шығару жүйесіне байланысты ақпараттар беріледі. Терминдердің аударылуы, зәр шығару жүйесіне байланысты жаңа сөздер, аталымдар кездеседі. Өздеріңізге таныс емес сөздер болып жатса, аталымдар, сөздер, терминдер болып жатса, қажетті деп тапқан сөздеріңізді сөздік дәптерлеріңізге жазып алсаңыздар болады. Жаңа айтып өткенімдей, бүйрек адам ағзасындағы зәр шығару жүйесіндегі ең басты орган, мүше. Сіздер білесіздер, алдарыңызда түрлі түсті карточкалар жатыр, сөздік жатыр, және атлас жатыр. Сол жерде бүйректің құрылысы берілген. Алдарыңыздағы слайдтан да көріп тұрсыздар. Бүйректің құрылысы. Несеп ағарды көріп тұрмыз, несеп венасын көріп тұрмыз. Бүйректің артериясы берілген, сандармен беріліп тұр, студенттер назар аударыңыздар. 4-ші санмен беріліп тұрған ол ми қабаты дейді. Әрине бұл жерде ми қабаты деп отырғанымыз бүйрекке қатысты айтылып тұр, жаңағы бас сүйегіндегі ми қабатымен шатастырудың қажеті жоқ. Санына қараңыздар және оның орналасқан жеріне назар аударыңыз, бұл жерде біздің алдымыздағы суретте бүйректің қиындысы берілген. Сол жерде жаңағы ми қабаты көрсетілген, неге қандай ми қабаты екеніне назар аударыңыздар. Келесі қатпарлы қабаты берілген, бүйректің астаушасы берілген, одан кейін бүйрек пирамидалары және бүйректің ірі тостағаншалары берілген. Яғни сіздердің алдарыңызда біз бүйректің құрылысына қатысты бірнеше терминмен таныстық. Осы медициналық терминді қажет деп тапсаңыздар жазып алыңыздар, және оның атауларына назар аударамыз. Бұл алдағы уақытта біз сіздермен жұмыс жасайтын кахот жүйесінде тест тапсыру кезінде сіздерге сұрақ ретінде берілетін болады. Сондықтан назар аударыңыздар. Алдымызда нефронның құрылысы беріліп тұр. Сіздер білесіздер, бүйректің ең басты құрылымы нефрон. Яғни бір бүйректе бізде 1 миллионға дейін нефрон беріледі. Алдымыздағы суреттен көріп отырғанымызда нефронның құрылымы беріліп тұр. Енді слайдқа мұқият назар аударыңыздар. Өздеріңізге қажет деп тапқан сөздеріңізді жазып алсаңыздар болады. Ал енді студенттер, жаңа сіздердің назарларыңызға бейнебаян көрсетілді. Бейнебаянда біз жаңа бүйрек анатомиясын таныстық. Келесі саты ол бүйрек физиологиясы. Яғни зәрдің адам ағзасында түзілу үдерісі. Сіздер жаңа көрдіңіздер, зәр қалай түзіледі адам ағзасында? Жаңа су ішкен кезде ол асқазанға түседі. Сосын ішектер арқылы сіңіріледі. Сол кезде ол қанға түседі, қанмен бүйрекке барады. Жақсы, толықтырамыз. Төлігіне 180 литр нефронмен арқылы тазаланады. Барлығы шығады сол зәрдің. Сыртқа шығарылады. Толықтырамыз.
қыздар? Несеп бүйректен құлыққа несеп ағар арқылы барады. Сосын құлықта жиналып, ол несеп шығару каналмен сыртқа шығарады. Сыртқа шығарылады. Ал құрметті студенттер, жаңа сіздердің назарларыңызға бүйректің физиологиясы туралы бейнебаян ұсынылды. Бейнебаянда көрсетілгендей, ол жерде бүйрек адам ағзасында несептің түзілуі және судың біздің ағзамызға түскенде оның несепке айналу барысы, яғни несеп түзілу үдерісі көрсетілді. Ол жерде бейнебаянда дыбысы болған жоқ. Біздің мақсатымыз сол бейнебаянда көрсетілген үдерісті сипаттап беру. Тыңдап тұрмын, бастайық. Нұрсұлтан. Ішкен кезде асқазанға түседі. Асқазанда ішектері арқылы қанға сіңіріледі. Сосын ол қанмен бүйректерге барады. Жақсы, жалғастырамыз. Бүйректен несеп құлыққа несеп ағар арқылы барады. Жақсы, жалғастырамыз. Несеп ол құлыққа жиналады, сосын зар шығару каналмен сыртқа шығарылады. Жақсы, Елнұр не қосады? Көлігіне 180 литр нефронмен арқылы тазаланады. Жақсы, тазаланады. Я Жамал. Негізі несеп қаннан түзіледі. Ең басты қызметі бүйректің сол несепті түзу. Несепті түзу. Жақсы. Яғни біз жаңа сабақтың басында да айтып өттік, адам ағзасындағы ең басты мүшелердің бірі осы бүйрек. Яғни несеп шығару жүйесі, зәр шығару жүйесі. Яғни біздің ағзамызға түскен судың, біз ішкен сұйық тағамдардың барлығы бірдей қанға сіңіріліп кетпейді. Одан қалған қалдықтар, артық сулар, тұздар несеп шығару жүйесі арқылы сыртқа шығарылады. Ал құрметті студенттер, қазір біз сіздермен интернет желісі арқылы бағанан бері алған ақпаратымызды қорытындылаймыз. Неге интернет желісі деген сұрақ туындайды сендерде? Қазіргі таңда ақпараттық технология жүйесі өте жақсы дамыған. Бұл біріншіден. Екіншіден, сіздердің қолдарыңызда мүмкіндіктері өте жоғарғы аппараттар бар, гаджеттер бар, телефондар бар. Қазір біз сіздердің телефондарыңызды пайдалана отырып Каход жүйесіне кіреміз. Каход жүйесі бұл интернеттегі өте кең ауқымды платформа. Бұл платформада студенттердің білімін тексеруге, олардың білімін тұжырымдауға және өз білімін көрсетуге арналған өте көп мүмкіндіктер берілген. Алайда бұл жүйе ағылшын тілінде берілген, бірақ біздің сабағымыз қазақ тілі, кәсіби қазақ тілі болғандықтан, мен сіздердің сабақ барысында алған білімдеріңізді қорытындылау үшін оны қазақ тіліне аудардым. Қазір біз сіздермен нефрология, зәр шығару жүйесі, зәр шығару жүйесінің аурулары бойынша алған білімімізді тексеру үшін тест тапсырмаларын орындаймыз. Ал енді студенттер, сіздер экраннан көріп тұрғандарыңыздай, алдарыңыздағы Каход жүйесіне кіру үшін қажетті мәліметтерді теріңіздер. Жүйеге кіреміз, құрметті студенттер. Каход жүйесіне кіріңіздер телефондарыңыз арқылы. Бәріміз жүйеге кірдік қой. Қазір мен сіздерге арғарай Каход ойын ойнау үшін мен кіремін жүйеге. Бұл жүйеде мен жасаған бірнеше тест тапсырмалары бар. Бұл тест тапсырмалары кәсіби қазақ тілі пәніне арналған және осы пән бойынша алған білімді қорытындылауға арналған. Қазір біз сіздермен бүгінгі сабаққа қатысты зәр шығару жүйесінің аурулары, зәр шығару жүйесі, нефрология салалары бойынша тест тапсырмаларын орындаймыз. Студенттер, бастаймыз. Қазір менің экранымда, назар аударыңыздар, сіздердің жүйеге кіруге арналған арнайы құпия сөз беріледі, кілт сөз беріледі. Сол кілт сөздерді өздеріңіздің қолдарыңыздағы телефондарыңызға теріңіздер.
жүйеге Сақыпжамал, Елнұр, Аяжан, Әдемі, Нұрсұлтан кірді. Яғни бәріміз де ойынға кірдік. Ал жұмысымызды бастаймыз. Жақсы, Әдемі. Нұрсұлтан неғып отырсыңдар? Кән тезірақ екеуің ойнап отырсыңдар ғой. Ал құрметті студенттер, біздің сабағымыз бүгін өзінің мәресіне жетті. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы біздің болды, ол зәр шығару жүйесі, нефрология. Енді сабағымызды қорытындылап, сіздердің алған білімдеріңізді тиянақтау үшін пікір алмасайық сіздермен. Бүгін сабақта не білдік? Сабақ мақсатына жете алды ма? Сіз алдыңызға келген науқастың шағымдарын тыңдап, ол шағымға бүйрек ауруларының алдын алу, бүйрек ауруларына шалдықпау, зәр шығару жүйесін, жалпы адам ағзасын қалыпты жағдайда ұстау деген сұрақтарға жауап бере алармыз ба? Яғни біздің мақсатымыз, сіздер болашақ дәрігерсіздер. Болашақта сіздердің алдарыңызға, яғни қазақ тілінде сөйлейтін, тек қазақ тілінде ғана түсінетін мамандар келеді, науқастар келеді. Сіздердің мақсаттарыңыз соларға өз тілінде түсіндіре білу. Ал бүйрек ауруларының алдын қалай аламыз? Алкогольдік ішімдіктер и темекі тартпау керек. Иә. Тұзды тағамдар жеуге азайту керек. Азайту керек. Тұзды тағамдарды аз қолдану керек, иә? Және ең бастысы суық тигізбеу керек, жылы киініп жүру керек. Науқастардың, яғни айтатын науқастың алдын алу, иә? Иә. дене шынықтырумен шұғылдану керек. Жақсы, Аяжан. Жылу кию керек. Иә, жылы жүруіміз керек. Жақсы. Ал енді сіздердің алдарыңызға науқас келді. Шағымданып келді. Науқастың алғашқы шағымдары қандай болады бүйрек ауруларына? Бел қуысында ауыр сезім болады. Және де дәретке жиі шығады. Иә. Қан қысымы жоғарылайды. Қан қысымы жоғарылайды, иә. Көздің асты ісиді. Ісиді, дұрыс айтасыз, белгілері. Жоғарылайды. Дене қызуы да жоғарылауы мүмкін, Немесе жақсы. аяқтардың ісігі. Аяқтардың ісуі болады, жақсы. Зәр сындырған кезде ауру сезім пайда болады. Иә, дұрыс айтасыз, жақсы. Тағы да шағым айтады. Бұл енді жалпы шағымдар, иә, бүйрек ауруының жалпы шағымдар. Жақсы, құрметті студенттер, бүгін біз зәр шығару жүйесі, нефрология саласы туралы сіздермен ақпарат алдық. Жаңа сіздер енді каход жүйесін пайдаланып бірнеше сұрақтарға жауап бердіңіздер. Бүгінгі сабақ барысында сіздер осы нефрология саласы бойынша бірнеше лексикалық құрылымдарды меңгердіңіздер. Лексикалық құрылым деп отырғанымыз ол терминдер, медициналық терминдер. Енді маған айтыңыздаршы, қандай медициналық терминдер бүгінгі сабақта сіздердің естеріңізде қалды? Анурия. Анурия, Зәр шығару азаюы. Бүйрек. зәр шығарудың азаюы, Аяжан. Диурез. Жақсы. Полиурия. Полиурия, жақсы. Нұрсұлтан. Қандай, мысалы, Гемодурия. гемодурия, жақсы.
Қыздар? Тағы нефрон. Нефрон, жақсы. Политияз. Жақсы. Тиісті. Жақсы. Жақсы. Қымбатты студенттер, бүгінгі сабақ бойынша берілген ақпараттар бойынша түсінбеген сұрақтарыңыз бар ма? Сұрақтар жоқ, жақсы өттіңіз сабақ. Түсінікті ма? Бүгінгі сіздерге айтылған ақпарат бойынша жаңа сұрақтар туындамады ма сіздерде? Қазақ тілінде түсінбей қалған сөздер, немесе лексикалық құрылым деп жатырмын, иә? Лексикалық құрылым деп жатқаным ол терминдер. Сол терминдердің арасында түсініксіз терминдер болды ма сіздерде? Түсінікті ма? Жақсы, құрметті студенттер, онда мен сіздерге алғыс білдірем. Келесі сабақта кездескенше сабақ аяқталды. Сау болыңыздар. Сау болыңыз.